есім сойы айтылғанда көз алдыңызға даланың дархан тынысы, боз жусанның иісі, ат тұяғының дүбірі келеді. Оның кескіні бағзы заманның бүгінге жеткен айшығындай жанарға жылы шырайды. Бүгінгі заманауи кезеңде өткен күннің өнегесіндей болып жүрген келбетімен де шоқтығы биік. Қадірлі көрермен, біздің бүгінгі шығарылым ақын Дәулеткерей Капұлының тағдыр жолына арналады. Ол қазақтың құнарлы тілін, қуатты ойын бойына жиған ақын. Бағзы заманның үнін, бабалардың танымын болмысына сіңірген жырлары мен болыққан рухыңызды дүр сілкіндіреді. Күмбір-дүкімбір кісінетіп, өткен дәуірдің үнін құлағыңызға алып келеді. Дәулеткерей қазақтың бейнесі секілді шынайы жақсы көрген дүниелерінің барлығын қолмен істеп, кәдімгі қамшыны өріп, қайысты тіліп, махаббатыменен бодау бере жүріп сол шығармашылығы да сонымен өзектес. Ақынның ардас тынындағы ұлттық сарын да өзгеше. Ол саф тазалығы Кәусар бұлақтың суындай қазақтың қара өлеңін, көздің қарашығындай қорейтін, құндылығын жанында сақтайтын қаламгер. Мен Дәулеткерейді қазақтың дүниетанымына, қазақтың менталдық бояуына қатысты не нәрсе бар бұл өмірде? Бұл соның бәріне ғашық адам. Сіздің өмірге келуіңіздің арғы жағында бір ата-ананың ұлы махаббаты, өміршең бір сезімдер, алғы күннен күткен бір ақ жолтай үміттердің бастауындай көрем. Біздің әке-шешеміздің өз үйлену аңыз, ол енді мына бай өлке қазақтары өте жақсы біледі. Кәп Егеуқан деген кісілердің жағы еңлікке керек сияқты үңгірге тығылғанын, мына біздің туған жер, менің туған жерімде Байнұрда Мара деген жайлау бар. Сол жайлауда Кәптің дарасы деген сай бар. Ары қарай асу ол. Сол жерде таудың өзені күркіріпке бағып бір үңгір бар екен. Үңгірге кірген ізіңді су шайып кетеді. Сол үңгірге кіріп тығылып арттарынан қуғыншы шығып, ол үңгірдің ішінде таңертең қараса түн түскен кезде шағылысып ордалы жыланмен бірге түнеп шыққан екеуі. Ақынның өмірге келетінін оның ата анасы 7 жыл бұрын білген. Әрине кездейсоқ емес, аян болып берілген түс арқылы. Менің алдымда Тәттімбет деген ағам бар, 70-ші жылғы тамыз айының 18-інде дүниеге келеді. Сол көлдің жағасында жайлауда тұрған кезде ауруханаға апарып, дәрігерге әкем келіп жатқан кезде түс көреді. Сол кезде Бұлшыкей деген дәрігер досы ақ халат киген түсіне кіріп, ей кәп тұр, неғып жатсың, ана баланың атын Тәттімбет қой, артынан Дәулеткерей келе жатар деп айтады екен. Атып тұрып енді шешесін айтады, осындай түс көрдім, ойбай шап дейді. Соны шауып барса жаңағы Тәттімбет туған, оның атын Тәттімбет қояды. Енді Дәулеткерей жоқ. Тәттімбеттен кейін Есенгүл бар, Естай бар. Әлгі Дәулеткерей қайда, мына қатын жайқақ қағып семіріп алған, бала тапқанды қойған ба деп ұрсып жүреді екен. Өзінен өзі ары өткенді береді екен. Мен күтіп жүр ғой. 7 жылдан кейін мен келген, мен туғаным сол бірден Дәулеткерей деп қояды. Шекесі торсықтай болып өмірге келген Дәулеткерей ақын бала күнінен қазақтың ауыз әдебиетіне, ауылдың аузы дуалы қасиетті қара шалдарына жақын болып өседі. Баян өлгейде мен туғаныма өте үлкен мақтаныш сезімім бар. Өйткені мен киіз үйде туған қазақ. Жайлауда көлдің жағасында аппақ жұмыртқадай қаздай қатар тізілген қонған желіде бие бау құлын жаңағылар байлаулы тұрады. Көгінде қозылақ, кешке күрмейлі қоймен қозылып өлесің, тайға мініп тайдан жығылып, жалпы көшпелі тірліктің барлығын балалығымда сіңіргеніме қуаныштымын. Қазақы қалып пен қасиетті, бабалар аманаты мен өсиетті, ұлттық ұлағат пен қағидатты өмірінің өн бойына арқау еткен Дәулеткерейдің болмысы қазақтың өз кейпінде қарапайым базынасыз болмыс. Қазір әлі күнге түсіме кіреді. Енді мен 15 жасымда көшіп келдім Қазақстанға. Сол жон жайлауда жатқан кезде көз алдымнан кетпейтін елестер бар мен. Киіз үйдің іргесі тұрып, сол іргеден жерде жатасың. Көгалдың иісі, ар жағында бие бау жаңағы. Жеңгелерім күрпілдетіп бие салып тұрады. Одан кейін жаңағы саба пісеміз. Баламыз ғой, мына алақан ойлап мына сабаны піспекті алып саба пісіп, одан кейін құрт қайнатқанда сол құрттың көбігін жалап, тайға мініп жарысып айтып бүйтіп жүрген кезде ағаларың жаңағы ер тоқымдарын сәндеп мініп астарында он екі құлаш қайсар хан, шідер, шылбырларының барлығы сарғайыстан. Соған қызығасыңда ауылда жаңағы дүкен деген сөз қазақта ол магазин емес. Дүкен деген ұстаның кәдімгі дүкенге жүгіріп барып ұстаханаға ақсақалдардың көрігін басып беріп, саған бір қамшылық қайсып берсе бір қуанып, болмаса жаңағы бір жаман қайсарханыңды алып беріп, мына қайысты мына қидың түтінімен ыстайды.
жайлауда соған беріп ана сен қайсарқаныңды болмаса шылбырыңды жүгеніңді ұстатып алуға деген бір көз алдынан кетпейтін көріністер бар. Алты өрлетіңіз мынау керемет жарқырап қазақ шапанмен келіп. Енді сіздің үйіңізге келген соң бір заманауи көйлек киюдің өзін бір әбестік көрдім, шапан кимес. Бәрекелді, бәрекелді, жарасып ақ тұр енді. Енді сіздің осы үйіңізден бір ұлттық айшық, ұлттық бояу деген дүниелерін иісі аңқып тұрады. Сондықтан да мен бүгін осы көрермендеріміздің өзін сіз арқылы ұлттық құндылықтарымызға бойлатқым келеді. Бәрекелді, ұлттың дүниесі деген ұлы дүние ғой. Тау бесіктен алған тәрбиесі арқылы ол жыр құлағына құйылып өскен ақын құндағынан құнарлы сөзге қанып өскен. Енді апа, ауылдың алты ауызы деген бар. Мен сіздің үйге келіп тұрып, ақынның үйіне, ақынның анасына бір ән салдырмай кеткім келмей тұр. Сондықтан бір әу деп қойсаңыз. Бір ауыз қарылың айта салам ғой. Өзімде қарылымнан басқаны білмеймін. Алып келген базардан бір айна құрбым ай құлақ ерді шолғытып. Үйге байла құрбым ай жанмай құрбым жанмай еркем жанмай құрбым жан сәуілім. Осындайда қалайық әнге салып құрбым ай үннен бүйтіп жүретін. Дүние қайда құрбым ай, жанмай құрбым, жанмай еркем, жанмай құрбым, жан сәуілім. Апа, осы ақын Дәулеткерей бала күнінде қандай болды? Қандай ерекшелігі бар еді бойында? Бала кезінде де ол енді сол бала кезінен талапты болды ғой негізінде. Бұл енді біздің үйдің баласының кішісі. Апамыз өзі Дәулеткерей өз кенжем дейтін. Сонан кейін біздің үйдің баласының кенжесі деп айтпаймыз. Кемпірдің баласы өстіп. Кіші деп кен айтамыз. Өйткені баланың бәрін апа сөзі бауырына басқан ғой. Есенгүл, Естай деген екі қызды ғана бергенде өңгесінің бәрі апасының баласы. Сосын кейін Дәулеткерейді өзінің кенжем дейді ғой жарықтық. Бәріне ардақты болды. Сосын өзі де талантты болды. Біз кітап оқысақ ол да оқитұғын. Әкесі жыр жаттататын, сол жырды жаттап алатұғын. Кішкентай кезінен бастап сол әрбір нәрсеге талапты, ұмтылымды, өнерге бейім болды. Мектеп күнінде қай пәнді ерекше жақсы көріп оқушы еді? Жалпы біткен пәнге кең болды. Мүмкін қазақ тілі әдебиетін жақсы көрген шығар. Бірақ біткеніне химияға, физикаға мысалы барлығына тең болды. Ол өзі алғашында ана кәптің 50 жылдығында біздің Байылбай аймағының ақыны үлкен Даниэль деген үлкен кісі болды. Керемет дүлдүл ақын болды. Ол кісі ән салғанда қандай еді. Содан сол кісінің қолынан жасап әкелген домбырасын кәпке сыйлыққа алып келген. Сол домбыраны чертіп жүріп, сол күттей күннен бастап домбыра өзінің бойынан үлкен. Анау сол домбыраменен алысып жүріп, алысып жүріп домбыра чертіп үйренді. 89 жыл Қазақстанға домбырасыз келіп айтыстым, халықаралық айтыста. Соған келгенде сол ана оралдық ақын Қатимолда Бердіғалиевке айтыстым. Қатимолда Бердіғалиев сонда домбырасын сыйлады. Орын алып барғаннан кейін Ақсарбас қойын сойып халқымыз жиналып, енді қошаметтеп, құрметтеп қабылдады ғой. Сол кезде сол ана менің апарған домбырамды апамызды алып, баласына үкі тағып ұстатып, Қазақстанның ана үлкен ақынындай бол деп шашуын шашып, соны ұстатты Дәулеткерейге. Сіздің Дәулеткерейіңізді біз сонау ол кезде 9 сыныпта оқимыз. Дәулеткерлер 11 оқуы мүмкін. Мектептегі Орал қаласында өткен республикалық олимпиадаға келіп, сол кезде алғаш көрген болатынбыз. Үкілі үкісін таққан, бұғақтаған, қолында өзіңіз айтқан домбырасы. Сол кезде бір еліміздің түкпір-түкпірінен келген мың сан оқушының ішінен Дәулеткерей біздің көз алдымызда қалды. Оралға неге барғанда да соны алып барды ғой. Қатималданың қарагері деп бүйтіп көтеріп көрсеттім деп айтатұғын өзі. Ақын көгендеулі ойларын өлең етіп өреді. Оның жырларынан бес тіліктің үні шығады. Боздайды, кісінейді, маңырайды. Ақынның жаны даламен біте қайнасып, қабысып кеткен.
буыршындай ойнақтаған отты жырлар арқылы бүгінгі заманауи қазаққа ескіліктің ескірмес естайшығын ұсынады. Қазақ жылқыға жақындаса өзі қазақ бола береді. Бір жігіт Дәулеткерейдің жылқыға байланысты, атқа байланысты. Өлеңдерін өзің көрген, өзі орысшалау жігіт екен, сол айтады. Мен де ат ұстауға қызықтым дейді де, сол ат ұстағаннан кейін баламды апардым. Сүйтіп-сүйтіп қазақша өздігінен қатты жаңағындай шығып кетті дейді. Жылына сол аттан жаңағы жығылса да, әрбір жері мертіксе де, сол атпен қиын қияда жүру, кейде бір мынау шаңғышылар бар ғой, қатты сондай бір нелерден қауіптенбей барып содан жаңағы одан бір жанның рахатын алады. Сол секілді сол даланың табиғаттың өзінен жан дүниесіне ерекше рахат алатын, сол қазақы байырғы өмірден рахат алатын Дәулеткерей өзінің ұстанған ұстанымымен, өмірімен мына уақытта арғы заманды осы уақытқа сүйреп келіп, соныменен жаңағы өзектес өмір сүру деген ол оңай дүние емес, және ол бағаланатын нәрсе деп есептеймін. Ақын Дәулеткерей Капылының ат үстіндегі бейнесі. Ұлы ақыт та тұлпар дайын тықыршып тұр. Әке мен бала, ұлттық ұстын, тәрбие мен тағылым, тумыстағы тектілік, тамырда тулаған қан, тау бойыңды тербеткен ананың әлдейіндей тамырыңды тулатқан тереңде тулаған сезімдер. Мен Алтайда туған албөрі, қасат қарасап шөл басқан, аласарғанда алатан белі табанымнан тарам-тарам жол қашқан. Тағығып жаратқан тағдыр анамды, сыйлармын бойда жан барда, аласапырам қарлы боранды, бөлтіріктерім арманда. Жапалақ қарда жамылып түнді, несібемді түзден айырдым, тау бөктерледім, тағылық қылдым, бабалық жолым, байырғым. Қазақтың рухын оятатын екі нәрсе бар менің өзім ұғымымда. Біріншісі ол аттың дүбірі, екіншісі домбыраның күмбірі деп айтып жүрем жүрген жерде. Сол екеуі де бар ол кісіде. Дәулеткерей ағаның болмысында мен өзіне ғана тән, уақытқа, кеңістікке бағынбайтын таудың тағылары сияқты азат қазақты көрем. Тұп-тұнық қазақтың мөлдіреген поэзиясы сол кісінің қаламынан шығып жатқан өзіміз көреміз. Даланың кең самалы ескен, еркіндік, тамылжыған табиғатының тынысы, жоғалмаған, жоғалтпаған құндылықтарымыз, қан сонарда саятшылығын құрып тазысын ерткен, құс салған бабам қазақтың бәсі биік сәттерінің еншісіндей болған ерке мінез. Дәулеткерей туралы айту үшін міндетті түрде Кәп Құмарұлы мен Егеухан Мұхамедия екеуін айту керек. Жалпы әулетінің өзі жеке бір біздің ұлттық құндылықтарымыздың бір антологиясы. Әкесінің ұстаздығы, жай ғана бір әдебиет, немесе тарих емес, физика, математика болсын. Қай пәнді де қаймағын шығарып отырып айтатын өте терең адам. Одан кейін бапкерлігі, атбегілігі, шеберлігі, кез келген қолына алған дүниесін үлкен қасиетті өнерге айналдыра алатын сондай шебер адам. Шертетін жігіт. Өзі қазақтың күйлерінде қоңыр деген, толғау деген, ақ жілен деген күй жанрлары бар. Бұлардың бәрі мына поэтикалық тілден енгенін. Дәулеткерей отбасында да өміршен құндылықтарды көзінің қарашығындай қастер тұтып, қорып жүр. Оның үйінің табалдырғынан аттаған сәттен бастап, қазақылықтың несі аңқыған таным мен тәрбиені байқа білгересіз. Өң үйіндесең міне бата дарысын қыдыр ата, қыдырын қияласын, дәулетің ұяласын. 90-ға кеп ағарып сенің чешін құдайым ерекше жарылқасын, арқа жарқа қонағың арылмасын. Ағадал асын анасының ақ батасымен бастап барып, ауызға алатын ақынның жанұясындағы жарасымдылық алтын арқау өзілмеген ақжолтай қасиеттеріміздің айғағындай жанарға жылы шырай. Әжей бауырында тұлымшағы жергілдеп өсіп келе жатқан ол мен қыздың кескінінен үлкенге ұлы ізетінен танбайтын бір тағылымды сезесіз. Азаматын арда тұтқан ақын жарының әдеп ибасындағы әдемі қоңыр қалыпқа сүйсінесіз. Дәулеткерейдің шаңырағында Баян-Өлгей өлкесінің әні шалқып күйі тербетіліп тұрады. Ұшып жүргелі өведей, ақсау ұсқан ай, ай он екі ай болғанда, жылау ұсқан ау, илігі өт
ettin şirkin dünyayı kaldı bir gün külü boyunay. Kazakta bayağıdan endi bar go bawrına salıp alu degen. Devletleri ağamız Kabul atalgan men atasının balası ekenin, özünün anasının kaptın ayel dep aytam dep azildeydi go sol şekilde. Bul da bir kazak tarbiye. Atanın balasımın degen bir adamdağı içindegi antı bar go özünün soğan adal bolu degen şekilde. Negizi adamın bolmusun osunday bir narseler ustap kalat eken, nazik narseler. Sol jaqtağı kazaktardın bolmustarı menin boyumda kanchalıkta bar joq. Kim saqtap qaldı aynalamda, kim saqtagan joq. Kim kançalıkta saktap jür degen nerse men oylanam. Devletkireydin anasının solay aytuunun özü sol bayağı kazaktın bolmusun saktap turuunun bir kişkentay körünüsü detal. Дәулеткерей ақынның ұрпағы да есті. Әке жолы, әке тәлімі. Әкенің кіршіксіз қағидасы дейтін өнегеден өр салып өсіп келеді. Әке қамқоры ол өте маңызды. Қыз балалар үшін әсіресе біз көп уақыт бірге өткіземіз. Әртүрлі көрмелерге сахна көрсетеді әкем маған. Мені әртүрлі конкурстарға, концерттерге апарады. Мен әкеме өте қатты ризамын. Үйде де әкем маған көп көңіл бөледі. Біз бірге кітаптар оқимыз, маған кітаптар сатып алып береді. Әкем де, әжем де салт-дәстүр туралы айтады. Мысалы, біз асық ойнаймыз, шахмат ойнаймыз, дойбы ойнаймыз. Бірге уақыт өткіземіз. Әкем маған бұрынғы өзінің бала кезіндегі оқиғаларды айтып береді және бізді осы салт-дәстүрді ұмытпауға үйретеді. Дәулеткерейдің ағалары болсын, әпкелері болсын, жалпы бір үлкен әулет династия. Бұл ұлттық өнеріміз бен құндылықтарымыздың бір жиынтығы болып кетті. Энциклопедия жазған. Тәттімбеттің өзінің бөлек өнері, ешкімге ұқсамайтын. Әпкелері, қол өнер шебері. Есенгүл Кәпқызын білеміз. Өнер мен ғылымды қатар ұстаған. Бірнеше тілді меңгеріп жүрген журналист, ақын, ғалым. Одан кейін бар Дәулеткерейді айтуға болады. Айтысқа 90-шы жылдарының бел ортасында келіп, жасынан ұртына уыз өлең жағып, тұяғының дүбірі алыстан естілер ақтаңгер ақынға айналған қаламгердің есімі сол жылдарда Мұхамеджан, Мес, Марқұм Оразалымен сөз сайыстары алты алашқа аңыз болып тарағаны да. Әр ақынның өзінің стилі бар, әр ақынның өзінің бір ерекшеліктері болады. Сол кезде біз қарап отырып көп ақындарды көреміз. Сол кезде Дәулеткерей ағамыздың домбыра тартысы, сахнада отырысы, киім киісі, әсіресе өлең құраған кездегі көп ақындар сияқты емес, бір күрделі ұйқастарға құрайтын өлеңдері, айшықты ойлары, көркем ойлары, осылардың барлығы біз қызықтыратын. Тағдырдың жазуы жол осылай түскеннен кейін біз келдік. Еуразия ұлттық университетіне келгеннен кейін сол кісіге еліктеп, жалпы ақындардың біразына еліктеп, керегімізді алып, алғаш сол кісінің мақамымен айтысқа шыққан кезде ол кісіні өзі қарап, сол шыққаннан кейін танысып, сонымен араласып кеттік. Ол кісі бір ғана сабақ беретін пәннен, бірақ бір рухани жақын тұтып, шәкіртім деп, мен ол кісіні ұстаз тұтып, солай араласып кеттім. Керемет бір ұзын сонар, эпикалық шабысы бар ақын ретінде көрінді де, одан кейін сол жазба поэзияға ауысты. Жазба поэзия ауысқаны өте керемет болды шынында. Сондағы өте мөлдір тіркестер табиғаттың өзі секілді. Сол табиғаттың өзін көріп, соның ішіне еніп кетесің. Онда ұсақ детальдар өте поэзиясында. Сол ұсақ детальдар сол табиғатты сізге елестетеді. Елестеткенде сіз сол табиғатқа өзіңіз еніп кетесіз. Одан кейін сіздің қиялыңыз сол өлеңмен бірге және өлеңнен алқып шығып, өзіңіз бір табиғаттың рахат бөлеңіз. Табиғатты көрмей тұрып, өлеңнің ішіндегі табиғатқа тамсану, содан рахат алу, ләззат алу деген оңай дүние емес. Дәулеткерейдің шығармашылығындағы суреткерлік әсіресе табиғатпен өте өзекті, өте сырлас. Жаңағы бұлақтар, жылғалар, өзендер, таулар барлығы бір ана Дәулеткерейдің өзі болып сөйлеп тұрған секілді бір елесті. Домбыраң, тағдырласың, жан серігің, сиқыр бар өлінде әр шегінің. Сен маған сарқытындай көрінесің, қазақта қалған ақын, сал серінің, биіктен сорғалаған мұзбалағым. Тағдырлас тағы седік біз даланың, сарқыты серлердің,
деп мен сені қаланың шуынан да қызғанамын. Бұл атақты ақын ағамыз Жүрсін Ерманның Дәулеткерейге арнап жазған жыр шумақтарының бір үзігі ғана. Дәулеткерейде сол кешегі жыраулар сал-серілердің ортасында жүруге тиіс адам сияқты көрінетін. Ондай тұлғаларды Құдайдың өзі дәстүр сабақтастығы ретінде ұлттың ұмытып қалған дүниелерін есіне салу үшін жіберетін сияқты көрінеді маған. Дәулеткереймен ғана емес, сол кәптің әулетімен қазаққа ұмытылып бара жатқан ұлы құндылықтар оралды деп айтуға болады. Сөз өнері, қол өнері, ой өнері, өрнегі басқаша келді. Бір томарды алып кеп, содан домбыра жасап, ол домбырасы кәдімгі шешен домбыра, қазірде бар болу керек. Сонда әр нәрсеге құмарлығы, ынта ықыласы, қазақтың аспаптары болсын, басқа да құндылықтары болсын, соның бәріне өте ыждағатпен қарайтындығы ол ата анадан келе жатқан қасиет деп білем, қанында бар қасиет деп білем. Өзінің домбыралары көп, қазір қоңыр домбырасы да бар, арқаның домбырасы да бар бұның, Адайдың жорға домбырасы да бар бұның үйінде. Сосын бұл домбыраның өзін күйшілерде емес талғап, таңдап шертетін бір тәкаппарлығы бар. Қазіргі Моңғолия жеріндегі бай өлкенің атақты күйшілері болды ғой, Қабыке Ағмеров сияқты кәдімгі. Солардың дәстүрін көріп өскен. Кешегі мынау қазіргі Бахуат ақсақал сыбызғының атасы дейміз ғой, Қалек ақсақалдың күйлерін жақсы естіген, жақсы бойына сіңірген. Сондықтан да бұның музыкаға деген сезімі де бөлек, күйге деген сезімі де бөлек. Қаланың қасаң тірлігі мен қат-қабат қарбаласының өлшеміне сыймайтындай көрінетін дала мінезді, даңғайыр болмысты ақын әйтсе де тас қала атанған Астананың байырғы тұрғынына айналғалы қанша жыл. Қазақтың әдебиеті, өнері мен руханиятында ғана емес, еліміздің білім-ғылым саласында да айшықты қолтаңбасы. Мен басқа салаға кетіп қалмай, саудагер болып кетпей, болмаса біреуге жалданып жұмыс істемей, осы өзінің қаламына серт берген кез келген қаламгерді, ақынды, жазушыны ол қазақ тілінің қорғаны, қазақ тілінің сарбазы деп білуіміз керек. Қаламгерлердің қандай проблемасы бар екенін көріп білгеннен кейін маған да келіп жатады, жаңа біреулер үйінен айырылып қалып жатқандар бар. Болмаса бәленпай жылдан бері үйдің кезегінде тұрған қаламгерлер бар. Және осы мен айтып отырған жаңағы өтпелі кезеңнен кейінгі қаламгерлер маңдайынан ешкім сипамаған, мемлекетте сипамаған, не бір демеуші қорғаушысы болмаған қаламгерлердің өздерін жасытпай, сол бәрібір де өздерін серттерінен таймай, жолынан таймай осы қаламгерлік жолына келе жатқанына ризашылығымды білдірем, және соларға үнемі шамам келгенше бір жерден қолдау тапса екен, соған себепкер болсам екен деп жаным салып жүгіріп жүрем. Өйткені шығармашыл адамға көңіліне жылы сөз керек. Егер жағынан тауып жайламай жатса, оған далада қалып жатса баспанасы, оған қамқорлық керек ақ деп ойлаймын. Қазіргі әлеуметтік желі қарқын алған кезеңде бір өкініштісі, біздің ұлттың зиялыларын, кезіндегі алаштың ардақтыларын ұлтқа қызмет етіп өткен құнсыздандыру секілді үлкен бір қауіпті құбылыс жүріп жатыр. Томшақ желбіреп өсіп келе жатқан ұрпақ сол әлгіндей бір желідегі желікпе сөздерге еріп, өзінің қадірлерінің бір өнегесін бағамдай алмай жатыр. Бұл сізді қаншалықты толғандырады, жаныңызға батады ма жалпы? Ашық пікір алмасып жатырмыз дегенмен біздің өткенге құрметіміз болу керек. Өйткені мен алдын көрген ұстаздарымыздың кешегі академик Мағжан зерттеген Шериаздан Елеукеновтен тартып, Серік Қирабаев академик, Зейнолла Қабдолыптардан, Ырымғали Нұрғалиптардан, Сейіт Қасқабасовтардан мен Сәкенге қатысты, Сәбетке қатысты естімеген сөздерді бүгінде екінің бірі бірде бір еңбегін оқымаған жұрттың осы Сәкенге, Сәбетке тас лақтырып жатуына өз басым қарсымын. Өйткені қазақтың осы ел болып жолында, ұлт болып, мемлекетті тұтастығы жолында бастарын бәйгеге тігіп, алмағайып заманда қызмет жасап, өздері де сол өздері жасаған қолдарымен құрған қоғамның құрбаны болған азаматтар үшін артындағы біз, артындағы ұрпақ, бүгінгі бейбіт заманның ұрпағы пікір айтуға қақымыз жоқ. Біреулері жаңағы алаш болды, біреулері қызыл болды деген әңгімені айта беру оңай қазір. Қазір отырып, ауызбен ора қуыру, ол бізге тән нәрселер емес еді. Өйткені біздің қазақ әдебиетінің бәрібір де дәуірін жасаған, қазақ әдебиетінің
Kazak kürküm sözünün, kazak söz önerinin mektedim kalıptastırgan osu sähendir, sävittir, keşege so, alaş arslarımın birge jürüp, birge tırıp, kay jağına şıksa da, ütkene öz tüzgün özünün kolunda yemes, jağı, bılay tarsan öğüz öletin, bılay tarsan arba sınatın zamanlarda istikti de, töstikti de küydürmey, osu el bolu jolunda kurbandıqqa bastarın tıkken azamattarga biz bugün rahmetten başka söz aytpauımız gerek de oylayım. Кез келген ұлттың бүгінгі өркениеттегі даму үрдісі оның өткен тарихынан, рухани болмыс бітімінен бастау алатын болса, еркін қазақ атанған Дәулеткерейдің арыстыны, арман биігі, мақсат мұнарасы ұлтының ұлы мұраттарымен еншілес. Менің жалпы тағдырлық ұстанымымды өзі қазақ. Мен түс көрсем де қазақша түс көргім келеді, біреумен ұрыссам да қазақша ұрысқым келеді, біреуге өкпелесем де қазақша өкпелегім келеді. Менің айналамның бәрінен қазақ көргім келеді. Қазақстан жазушылар одағы біздің бәріміздің қасиетті ордамыз, бас иіп кіретін жеріміз. Алшыл Қазақстан жазушылар одағының жұмысын атқару оңай емес. Дәулеткерей Капұлы Қазақстан жазушылар одағы Астана филиалын ғана емес, солтүстік арқа 6 облысының, атап айтқанда Қостанай, Ақмола, солтүстік Қазақстан, Қарағанды, Ұлытау облысындағы күллі әдеби ахуалды бақылап, қаламгерлерінің тынысымен етене күн кешеді. Дәулеткерейдің іскерлік қарым-қабілеті кәдімгідей көрініп тұрады. Қаншама жас қаламгерлердің кітабын шығару деген бұл тек көзге көрінбейтін өте көп ұсақ жүйкеңе тиетін шаруасы көп дүниелер. Бұсын біздің қаламгерлер өзі қызық қалып қой. Әркім әртүрлі мінездің адамы. Біреу бұлай сөйлесе, екіншісі басқа жаққа тартып жатуы мүмкін. Соның бәрімен бірігіп жұмыс істеу, қарым-қатынас жасау дегеннің өзі оңай дүние емес. Дәулеткерей, жан бауыр, қайыс қара түріңнен қарағайға қарсы біткен қайсарлықты көрем мен. Қызыл жалын тіліңнен алтын сөздің кенішіндей байсандықты көрем мен. Көктей шалқар көңіліңнен жұмыр жердің шөлін басқан жауынымен төгілген жайсаң бұлтты көрем мен. Осындағы жұртымның нар өркешін көрем мен, асудағы жұртымның келер көшін көрем мен. Oh.